Төртінші дәріс – сыртқы лингвистиканың әдістері мен тәсілдері. Тіл білімі әдіснамасының өзекті мәселелері. Тіл білімі тіл туралы ғылым болғандықтан өз объектісінің оның қасиеттері мен сапалық ерекшеліктерін есепке ала отырып зерттейді. Тіл туралы толық барабар білім алу үшін оны қиын құрылымды тұтастық ретінде қарастырып, қоршаған ортаның басқа құбылыстарына қатысын және адамның тілге қатысын есепке ала отырып зерттеген жөн. Лингвистиканың дамуының әр кезеңінде тілдік танымның өзекті мәселелері және ғылыми дамуының қазіргі кезеңіндегі жинақталған білім сияқты мәселелер қарастырылады. Мысалы, лингвистиканың пайда болуы кезеңінде 19-шы ғасырдың бірінші ширегінде назар аударылған басты нәрсе ол тарихи құбылыстар болды. Ал Фердинанд де Сассюрдің тіл және сөйлеу ұғымдарын бір-бірінен ажыратқаннан кейін ғана тірі тілдерді синхронды әдіспен зерттеу өзекті бола бастады. Ол зерттеудің жаңа тәсілдерін өмірге әкелді. Мысалы, зерттеу жұмысына информанттарды белгілі бір тіл иелерін қосу. Қазіргі кезеңде тілді лингвистика тұрғысынан зерттеу алдыңғы орынға шықты. Ол лингвистикалық әдіснаманың алдына жаңа мақсаттар қойды. Жалпы алғанда ол мақсаттар мынаған сияды. Бірінші, ішкі лингвистика, яғни тілдің субстанциялық қасиеттері. Сыртқы лингвистика, адамның сөйлеу әрекеті. Прагмалингвистика, жеке адамның ауызша, дискурс және жазбаша сөйлеуі, яғни мәтін формалары, пәндерін нақты межелеу болып табылады. Екінші, тіл білімінің соңғы дамулық кезеңінде ғалымдар тіл табиғатын адам болмысымен, оның қимыл әрекетімен ұштастыра қарастыра отырып, тіл мен таным ұғымдарына назар аударуда. Соның нәтижесінде тіл білімінде антропоцентристік бағыттың басым болуы көре аламыз. Бұл бағыт жеке тұлғаның сөйлеу модельдерін әр түрлі жағдайда жеке тұлғаның ерекшеліктерін ескере отырып, зерттеумен байланысты жүргізіледі. Үшінші, зерттеу жұмысында эксперимент, тест, анкета жүргізу сияқты басқа ғылымдардағы әдістерді қолдану арқылы объективті және дәл зерттеу нәтижелерін алуға ұмтылу. Төртінші, қазіргі тіл ғылымындағы жаңа бағыттағы зерттеулердің мақсаты тіл жүйесін қозғалыстағы өзгермелер жанды нысан ретінде зерттеп қарастыру. Лингвистикадағы прагматикалық, функционалдық, тағы да басқа жаңа бағыттар тілге даму тұрғысынан қарап, тіл құбылыстарын қозғалыста танып білумен шұғылданады. Тілді қозғалыстан танып білу дегеніміз, тілдің өзін және элементтерін адамдың өзара қарым-қатынасында сөйлеу үрдісінде, коммуникативтік үрдісте қарастыру. Тіл біліміндегі антропоцентрлік парадигма. Сыртқы лингвистика тілдің функционалдық қасиеттерін зерттейтіні жоғарыда айтылды. Сыртқы лингвистиканың негізгі мәселесі тілдің қоғамдық және жеке мәнін зерттеп білу. Адам қызметінің қай түрі болса да, тілдің қызметінсіз іске аспайды. Сондықтан тіл қызметін адамсыз қарастыру мүмкін емес. Тіл біліміндегі антропоцентрлік парадигма тілдің бір этностың тілде қоршаған қасиеттерін бейнелейтін қоғамдық санасы ретінде қарастырады. Тілдерді антропоцентрлік тұрғыдан зерттеу қазіргі лингвистикадағы негізгі бағыттардың бірі болып табылады. Осы орайда Беневистің тіл, мәдениет және тұлға аралық триада терминдері негізінде антропологиялық феноменді зерттеуге негізделген басқа лингвистика тууы мүмкін еді деген сөздері орында. Тіл арқылы адам дамиды, тұлға ретінде қалыптасады және өзінің әлеуметтік, саяси, интеллектуалдық және рухани бірлігін сақтап қалады.
Қазіргі лингвистикада антропоцентристік парадигма шеңберінде екі түрі бағытты бөліп көрсетуге болады. Танымдық лингвистика және лингвомәдениеттану. Танымдық лингвистика ол тілді адамзат санасының органикалық және ажыратылмайтын, сонымен қатар таныммен, ойлаумен бір қатар тұратын бөлігі ретінде қарастырады. Тілді танымдық тұрғыдан қарастыру негізінде тіл түсінуге тырысатын тұтас құбылысының бір бөлігі екендігі және оны түсіну үшін дүние туралы білім қажет екендігі түсінікті болды. Ал лингвомәдениеттану тіл мен мәдениеттің өзара қатынасының тілдегі көрінісін зерттеді. Телияның ойынша лингвистикалық мәдениеттану тіл мен мәдениеттің синхрондық түрдегі қарым-қатынасын зерттеуге арналған. Ол сұрыпталған және ұйымдастырылған нақты бір мәдени байлықтарды сөздің тууының тірі коммуникативтік үрдістері мен қабылдауын қарастырып, өзіндік тілдік тәжірибе және ұлттық менталитет бейнесін, сонымен қоса дүниенің тілдік бейнесін жүйелік сипаттауын береді. Тілді зерттеудің осы тәрізді тәсілдердің негізінде Бен Невистің, Вайсгервердің, Гумвольдттің, Потебняның және басқа да ғалымдардың еңбектерінде көрініс табады. Гумвольдттің тіл бірліктері, ойлау және мәдениет феномендерінің бірлігі туралы айтқан ойлары лингвистиканың және мәдениет туралы ғылымның қосылуына негіз болды. Психолингвистиканың әдістері мен тәсілдері. Тіл білімінде сыртқы лингвистика шекаралас ғылымдардың, психолингвистиканың, социолингвистиканың, социологияның, тағы сол сияқты ғылымдардың әдіс тәсілдерін қолданатын ішкі лингвистика деген қате пікірі бар. КСРО-да психолингвистика адамдардың сөйлеу қызметінің теориясы ретінде 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарының ортасында пайда болды. Жаңа ғылым Леонтьевтің Лурия, Рубинштейн есімдермен байланысты. Сол сияқты психолингвистиканың қалыптасуына Хомскийдің, Пиаженың зерттеулері де елеулі үлес қосты. Психолингвистиканың мақсаттары. Адамның сөйлеу қызметін зерттеу, яғни сөйлеудің тууын және оны түсінуді зерттеу. Ана тіл мен шетел тілдерін балалар мен ересектердің үйрену үрдісін зерттеу. Ішкі лингвистиканың әдістері арқылы алынған мәліметтердің шыншылдығын анықтау. Негізгі ұғымдар психолингвистикалық тәжірибе. Бұл информанттарды пайдаланып тәжірибе өткізушінің бақылаумен тіл қызметін қолдан жасалған жағдайда зерттеу. Информант сөйлеу үрдісіндегі әртүрлі мәліметтерді алу үшін тәжірибеге шақырылған сыналушы. Әдетте бұл адам аталмыш тілді ана тілі ретінде қолданатын адам. Тәжірибенің түрлері төмендегідей. Бірінші, зертханалық тәжірибе. Тәжірибе өткізушінің күні бұрын тұжырымдалған гипотезаны тексеру үшін өткізілетін тәжірибе. Табиғи тәжірибе сөйлеу үрдісін информанттарға табиғи жағдайда, жанұя, мектеп, жұмыс орнында, яғни табиғи жағдайда өткізу. Ассоциативті тәжірибе информантқа әсерлеу мақсатында оның екі және одан да көп тілдердегі белгілі бір сөзге, сөз тіркестеріне, сөйлемге реакциясын тексеру. Ал тест бұл психолингвистиканы зерттеудегі негізгі әдіс болып табылады. Ол жеке тұлғаның бағалау шкаласындағы орнын анықтау мақсатында өткізілетін немесе топтық тапсырма болуы мүмкін. Тесттің екі түрі бар: ашық және жабық тест. Ашық тест бұл қатаң талаптар жоқ, оларға объективті түрде баға беру қиын болады, оған диктант, шығарма, аударма тағы да басқалар жатуы мүмкін. Бұл тесттің жағымды жағы информанттардың ой желісін, ойлау мүмкіндіктерін, шығармашылық қабілеттерін бақылай аламыз. Ал жабық тест бұл жалпыға бірдей қатаң талапқа сай жасалған тест. Жабық тестте информант тек қана берілген сұрақтарға жауап береді,
әдетте жабық тест жауаптың бірнеше варианттары бар тесттер болып келеді. Тестке қойылатын негізгі талаптар бірнеше. Бірінші, тесттің шынайылығы. Тесттің шынайылығы информанттардың саны мен сапасына байланысты болып келеді. Мысалға, шынайы мәлімет алу үшін информанттардың саны 19-дан 70-ке дейін болуы мүмкін. Ал тест сапалы болу үшін информанттардың жасы, жынысы, білім деңгейі барлығы бірдей болу керек. Екінші, тесттің сенімділігі. Бұл эксперименттің болжамалы күші. Тесттің қорытындысы мен информанттарымен ауызша әңгімелесу нәтижелері сәйкес келсе, тест сенімді түрде өтті деп есептей аламыз. Үшінші, тесттің дәлдігі. Тесттің дәлдігі тест нәтижесінің математикалық өңдеуінің сапасына және тесттегі тапсырмалар санына байланысты. Мысалы, бір мәселеге байланысты 100 сұрағы бар тест пен 50 сұрағы бар тесттің дәлдігі бірдей болмайды.